Қымбатты досым, жан құрбым, Жанка, Жанка деп еркелетеміз ғой сені. Жанар, туған күнің құтты болсын. Ең бастысы денің сау болсын. Мықты денсаулық тілеймін саған. Отбасыңа бақыт, байлық, бірлік, береке тілеймін. Немереңнің тек қана жақсылығын тойлап жүре бер. Досқа тілек жақсы ғой, дос дегенің асыл ғой. Досым деген өзіңе, күлкі тілеймін жүзіңе. Айта берсем тілек мол, алдыңа тек ақ жол. Тілегім шексіз дос десе, бір тілегім достығымыз өшпесе. Мен саған өз жолыңда тек шынайы адамдармен кездесуді, әр күнде дамудың жаңа мүмкіндіктерін көруді, пайда болған әрбір керемет идеяны жүзеге асыруды және өміріңнің әр сәтінде бақытты болуды тілеймін. Ешқашан қатарымыз ажырамасын, бір-бірімізге деген ақ адал сенімімізге көлеңке түспесін. Достығымыз мәңгі болсын. Аман болыңдар. Бүгін 19 сәуір, кластас досым Сәуленің де туған күні. Сәулешка, саған да осы тілектің бар жақсылығын тілеймін. Денің сау болсын. Балаларыңның, немерелеріңнің тек жақсылығын көруге Алла нәсіп етсін. Достығымыз ешқашан ажырамасын. Аман болыңдар, достарым.